Астанада құқық үстемдігінің азаматтық қоғам мен мемлекеттің құндылықтарын іске асыру жөнінде ғылыми конференция өтті. Шынында ата заңның қалыптасу кезеңдеріне шолу жасалып, бүгінгі замандағы конституцияның рөлі талқыланды. Сондай қылмыстық саясаттағы заңның үстемдігін арттыру мәселелері де айтылды. Шараға еліміздің жоғары сотының судьялары, шетелдік заңгер ғалымдар мен дипломаттар қатысты. Бұған дейін Еуразиялық университетінің заңгер ғалымдары қоғамдағы бірлік, тұтастық пен татулықты насихаттай отырып, мемлекетіміздегі конституциялық даму жөніндегі зерттеулер жасаған болатын. Бүгінгі жиында сол жұмыстардың нәтижесі қорытындыланды. Басқа шетелдердің конституциялық кеңесінің төрағалары, конституциялық кеңестің төрағаларының орынбасарлары, конституциялық сот төрағаларының орынбасарлары және басқа да сарапшы ғалымдар қатысып отыр. Бүгінгі конституция жалпы біздің мемлекетіміздің құқықтық дамуына, оның ішінде біздің мемлекетіміздің ата заңының, біздің мемлекеттің қоғамның дағы рөлін арттыруға қосатын үлесі зор іс-шара деп ойлаймыз.